Астанада 5-ші халықаралық скрипкашылар байқауы басталды. 7 күнге созылатын бәйгеге биыл 30-ға жоқ өнерпаз қатысады. Оның ең кішісі 16, ал ең үлкені 28 жаста. Қатысушылар Иоганн Себастьян Бах, Петр Чайковский, Дмитрий Шостакович сынды композиторлардың шығармаларын орындайды. Жеңімпаздарды әлемдік деңгейде аты шыққан классикалық музыка саласының кіл мықты мамандары анықтайды. Айта кетейік, конкурс 2 жылда бір рет өтеді. Оның негізгі мақсаты классикалық музыканы дәріптеу, скрипка өнерін насихаттау мен қазақстандық талантты жас скрипкашыларды жоғары деңгейге көтеру. География конкурса расширяется. Жыл сайын қатысушылардың саны артып келеді. Биыл конкурсқа қатысуға мыңдаған адам ниет білдірді. Бірақ біз олардың 100-ден 20-ін ғана таңдап алдық.